Армысыздар, сіздермен бірге Омарова қымбат еркенімді. Бүгінгі таңда өзекті болып отырған мәселелердің бірі цифрландырылған заманда оқушылардың бойындағы қызығушылықты қалай арттыруымызға болады. Егер осы сұрақ мазалап отырса, экранға назар аударайық. Адамзат үшін 21-ші ғасыр жаңа технологиялар ғасыры болмақ. Ал осы жаңа технологияларды жүзеге асырып, өмірге енгізу, игеру және жетілдіру бүгінгі жас ұрпақ сіздердің еншілеріңіз. Ал жас ұрпақтың тағдыры ұстаздардың қолында. Мемлекетіміздің тәуелсіз ел ретінде дамуы барысында орта білім берудің жүйелі жаңашылдандыру қоғамдық тұрғыдан үлкен маңызға ие. Білім берудегі жаңашылдандыруды жүзеге асырудың маңызды бір сипаты қазіргі уақыттағы оқыту үрдісін технологиялардың қажеттілігінен туып отыр. Бұл бағытта білім берудің әр түрлі нұсқадағы мазмұны, құрылымы, ғылымға және тәжірибеге негізген жаңа идеялар мен жаңа технологиялары бар. Сондықтан әр түрлі оқыту технологияларын, оқу мазмұны әрбір білім алушылардың жас және жеке дара психологиялық ерекшеліктеріне орай таңдап, тәжірибе жүзінде сыннан өткізу маңызды. Оқытудың озық технологияларын меңгермейінше, қазіргі білім беру саласында сауатты, жан-жақты маман болу мүмкін емес. Инновациялық технологияны меңгеру мұғалімнің интеллектуалдық, кәсіптік, адамгершілік, рухани, адамзаттық және басқа да көптеген адами келбетінің қалыптасуына игі әсерін тигізеді. Өзін-өзі дамытып, оқу тәрбие үрдісін тиімді ұйымдастыруына көмектеседі. Расымен де, адамзат қауымы жыл санап, ай санап, тіпті апта мен күн санап цифрландыру заманының сиқырлы әлеміне еніп барады. Цифрланды технологиялары дегеніміз бұл бұрын-соңды адамзат бастан кешпеген ғажайып әлемнің жаңа құралдары. Яғни, қазіргі таңда бұл технологиялар жасақталу үстінде. Олар қазірдің өзінде біз тамсанып айта беретін ақпараттық технологиялардың өзін жолда қалдыра бастады. Қазіргі кезде педагогикалық технология ұғымы біздің педагогикалық лексиконымызға еніп келеді. Абай атамыз айтқандай, адамның адамшылығы, ақыл, ғылым, жақсы ата, жақсы ана, жақсы құрбы, жақсы ұстаздан болады. Деген сөзі бүгінгі күнгі қоғамға да қатысты екеніне көз жеткізуімізге болады. Кез келген сабақтың қызықты өткізу үшін ізденіс, жаңаға ұмтылу, жұмысын жүргізу әрбір ұстаз үшін бұл жұмыс қағида. Оқытып жүріп, өзіміз үйренеміз. Қағидасын ұстанған ұстаз үшін өзінің әрбір сабағы бірінші өзіне жаңалық болуы тиіс. Ұстаздың өзі, ізденуші, сонда ғана өзі қызыққан ұстаз сабағын басқаларға да қызықты жеткізе алады деп ойлаймын. Әрбір сабақты, озық технологияларды пайдаланып өткізу жақсы нәтижелер береді. Қазіргі білім беру парадигмасы білікті адамға бағытталған білімнен мәдениет адамына бағытталған білімге көшуді көздейді. Бұл білім беру жаңаша ұйымдастыру оның философиялық, психологиялық, педагогикалық негіздерін теориясы мен тәжірибесін тереңірек қайта қарауды қажет етеді. Сондықтан, бүгінгі күні еліміздің білім жүйесінде оқыту үдерісін тың идеяларға негізделген жаңа мазмұнын қамтамасыз ету міндеті тұр. Француз қайраткері адамға оқып, үйрену өмірде болу, өмір сүру үшін қажет дегендей, оқыту процесін технологияландыру, осыған сәйкес оқу бағдарламаларын жасау, ғалымдар мен жаңашыл педагогтардың еңбектері мен танысу жұмыстары мұғалімдердің үздіксіз ізденісін айқындайды. Жаңа педагогикалық технологиялардың негізі мәні пассивті оқу түрінен активті оқытуға көшу, оқу танымын ұйымдастыруға бастамашылдығына жағдай туғызу. Ал енді сіздерді ең тиімді цифрлық ресурстармен таныстырып өтсем. Соның ішінде Умай игра, Learning Apps және де Word Wall бағдарламалары өте тиімді. Соның ішінде AnsiGarden платформасын мен сізге қолдануға кеңес беремін. Бұл жерде тек қана оқушылардан кері байланыс ала тұра отырып, мұғалімдерден де кері байланыс ала аласыз. Бұл жерде сілтеме арқылы оқушылар өтіп, өз пікірлерін, немесе мұғалімдер өз пікірлерін жазып өтеді. Және де квест тестке мен сізге Jinkit, Plickers,
Kahoot, QSplice осы бағдарламаларды қолдануға кеңес беремін. Және де Умайкра бұл 8 түрлі шаблонды анимацияланған ойын, бұл жерде бастауыш, орта буынды сыныптармен қолдануға болады. Келесі платформамыз Kazmat деп аталады. Бұл ең тиімді платформа. Бұл жерде топқа бөле аласыз, оқушыны таңдай аласыз, және де тақырыпты болжауға ең тиімді платформа. Келесі, яғни ZipGrade бағдарламасы, бұл жерде оқушылардан сіз 5 минут ішінде тест алып, бүкіл оқушылардың тесттерін тексере аласыз. Сабақты қызықты өткізу мақсатында осы платформалармен жұмыс жасауға кеңес беремін. Сөзімді қорытындылай келе, педагог Ушинскийдің мына сөзі есіме түсіп отыр. Мұғалім заман талабына сай өзгеріп, дамып отыруы қажет, яғни бір орында тұрып қалмай, білімді әрбір кезең сайын жетілдіріп отыруы қажет. Осыған орай, құрметті ұстаздар, сіздерді цифрлы сауатты болуға шақырамын.